Сәлем, достар, қалайсыңдар? Достар, бүгін біз түнгі магазинге келдік. Қазір Иә. Иә, магазин. Міне, біздің қыздар деген магазинге келді, бізді көндіріп. Иә, Енді магазинге келе жатырмыз, өздерің қалаған заттарын аламыз деп келе жатыр. Екеуі бірден сладостьтарға жатыр. Қыздар уже шоколад таңдап жатыр. Таңдадың ба, Зайнап? Сал, сал. Ой. Шоколадтарын жырым бітірейік. Yanında ne? Екеуі таңдап салып жүр бәрін. Өзіне ұнаған заттарын алып жатыр. Болды ма? Басқа ешнәрсе алмайсың ба? Сен любимый Бэби Фоксың тұр ғой. Нони әлі ойланып жүр. Нони келе жатыр. Екеуі әлі жүр. Білмеймін оны. Е, мына жерден алайық, сонымен болды, қайтамыз. Қыздар әлі таңдап жатыр ғой. Зони, сен не таңдадың? А. Болды ма, әлде тағы жалғастырамыз ба? Қандай? А, інімізге алайық. Бізде, қыздар, болды. Болдыңдар ма? Кассаға бара береміз ба? Осы затты аламыз дейді, осы жарайды дейді. Енді кассаға кеттік. О, мына касса как раз босайын деп тұр. Ей, ар жағына ұшып кетер екеуің лақтырғаның. Нонидің қолы жетпей жатыр. Помогаем. Нонидің қолы жетпей жатыр ма? Міне, біз магазиннен шықтық. Қыздар довольный, міне, бір пакет заттарын алып алды өздерінің керекті. Осымен үйге қайтамыз. Сіздермен болған Зони мен Нони. Всем пока! Давайте, достар.